Быйыл облыстағы бір қатар ауылдар таза ауыз сумен қамтылады. Сондай ауылдың бірі Тұрар Рысқұлов ауданына қарасты округтер. Ауыз су мәселесін шешу мақсатында қаражат бөлініп, алдағы жоспарлар бекітілген. Бөлінген қаржыны тиімді нақты жұмсау мақсатында аудан әкімі сала басшыларымен кездесіп, бірқатар тапсырмалар берді. Ауыз су құрылысын жүргізуге қатысты мәселелер талқылады. Миллиардтаған ақша алып отырмыз қазір. Барлығы айналып келгенде бірінші кезекте осы жобаға байланысты. Сондықтан ол жобада проблема болмау керек. Қазіргі таңда ауданға қарасты Әбжапар ауылында су құбырларын жүргізу жұмыстары бастау алды. Дәл осындай жұмыстар бұйыл 8 елді мекенде жүргізіледі. Атап өтсек, Жарлы су, Құмарық, Алғабас, Бәйтелі, Құлан ауылдары. Бұйылғы жоспар нақты жүзеге асса, ауылдағы өзекті мәселе шешімін табатын күнде алыс емес. Бүгін бірінші күні қалай екен? Бүкіл талапты саған қоямын бірінші күннен бастап. Ертең ана жұмыстың барысында ешқандай сұрақ қоймауымыз керек екенін айтамыз ба? Өте үлкен жауапкершілікпен жұмысты жасайсын. Құрылыс жұмыстарымен айналысатын мердігер компания белгіленген. Енді жұмысшылар іріктелінбек. Оның басым бөлігі жергілікті тұрғындардан алынады деп жоспарлануда. Өз кезегінде аудан әкімі бөлінген қаражаттың тиімді пайдаланылуы мен атқарылатын жұмысқа бақылау көп болатынын да ескертті. Эльвира Ибрагимова, Жамбыл Ньюс.